бәрін есәлім, енді Ұлттық қауіпсіздік комитеті мен бас прокуратура төтенше жағдайда интернетті бұғаттай алады. Кеше дәл осындай заң қабылданды. Елде осы тақырыпты талқылап жатыр. Көбі Алмабек Ақтайлақұлы сияқты күллі қазақстандықтың ақпарат алу құқығы бір сәтте бұзылатын болды деп жазып жатыр. Алмас Ембаев болса, қай кезде төтенше жағдай болатынын кім анықтайды сонда деп сұрақ қойыпты. Айдарбек Қожаназаров төтенше жағдай кезінде интернетті бұғаттап тастаса, жағдай одан да ушығып кететінін заң шығарушылар түсінбей отыр ма деп таңғалыпты. Ал Ардақ Бөкеева заңдағы әлеуметтік төтенше жағдай дегенге назар аударған екен. Ол әлеуметтік төтенше жағдай болған министр мен прокурор өздері анықтап, интернетті өшіре сала ма деп отыр. Зүбәйра Әкімова одан да интернеттегі ұятсыз азғындыққа шақыратын сайттарды өшіргені дұрыс еді деп айтыпты. Тіпті Алмас Тоқабаевқа ұқсап, интернет өшіп қалған кезде не істеуге болатынын тізіп шығып, сабырға шақырып отырғандар да табылды. Бірақ Қайрат Мұхамбетов бұндай заң әлемнің біраз елінде бар, оған таңғалатын несі бар деп жазады. Сонымен бүгінге осы, Азаттықтың желдегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.